Баршаларыңызға ассалаумағалейкум. Сіздермен бірге Жансая. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге әр баланың өзіне деген сенімділігін арттыратын, сурет салуға деген махаббатын ашатын ең оңай сурет салу әдісімен бөлісетін боламын. Және де өткен видеода уәде еткенімдей, дельфин мен акулаға қатысты қызықты ақпараттармен бөлісетін боламын. Дәлірек айтқанда, акула неліктен дельфиннен қорқады, сол туралы айта кететін болам. Бұл сурет түрін 3 жастан бастап 7 жасқа дейінгі әр бала өзі сала алады. Және де осындай суретті шынымен өзі салатындығына көзі жетіп, өзіне деген самооценкасы артып, сурет сала бергісі келетін болады. Бізге ол үшін не қажет болады? Мұхиттың суретін алсаңыздар болады. Түнгі не болмаса күндізгі бейнесін. Мен түнгі бейнесін алдым. Кейіннен А5 форматындағы дельфин қажет болады. Дельфиннің ішін толығымен қиып алып тастаймыз. Сыртқы трефератын ғана алып қаламыз. Және де артқы фонға дельфиніміздің суретін скотчтың көмегімен іліндіріп жапсырып аламыз. Тек 2-3 жерден жапсырсаңыздар жеткілікті болады. Қатты жапсырудың қажеті жоқ. Тек іліндіріп жапсырып аламыз. Себебі краскамен бояп болғаннан кейін біз трефератымызды алып тастауға ыңғайлы болуы үшін. Бұның барлығын мен өзім жасап беріп жатырмын. Қызымның жасы әлі кішкентай болғандықтан. Егер сіздің балаңыздың жасы 4-те, 5-те немесе одан жоғары болатын болса, бұл әрекеттің барлығын өзі жасаса болады. Әрине видеоны көріп, сол инструкцияға сәйкес жасаса, өзінің қолынан келетіндігіне мен сенемін. Қызым әзірге трефераттың ішін боянғанша, мен сіздерге дельфин мен акулаға қатысты қызықты ақпаратымды айта отырайын. Жалпы дельфиндер анасымен бірге ұзақ жылдар бойы өмір сүреді екен. Кейбіреуі 8 жылға дейін бірге анасының жанында жүреді. Сол себепті олар үйір болып, бір-бірімен топтасып жүреді. Және де үйірлерінің арасында әлсіз дельфин болатын болса, оған әрдайым көмектесуге дайын тұрады екен. Сонымен қатар дельфиндердің есте сақтау қабілеттері өте жоғары. Тіптен олар 20 жыл бұрын көрген дельфинін еш ұмытпайды екен. Дельфиннің кей түрі 60 сөзді жатқа біледі дейді. Ал акула неліктен дельфиннен қорқады? Себебі үйір болып жүрген дельфиндер жемтік іздеп жүрген акуланы немесе жемтігін ауламақшы болып жатқан акуланы көретін болса, акуланың желбезегі мен құрсағынан тұмсығымен ұруға дайын тұрады екен. Ал акуланың ең әлсіз жері болып, құрсағы мен желбезегі болып табылады. Егер ол жерден қайта-қайта тұмсығымен ұра беретін болса, ірі болып тұрған акуланың өзі ажал құшады. Сондықтан да акулалар дельфиннен сол үшін қорқады екен. Қызық емес пе, иә? Мінекей біздің суретімізде соңына дейін тайып қалды. Барлығы өте оңай, ең қарапайым сурет салу әдісі болып табылады. Бұны 3 жастан бастап 7 жасқа дейін сала берсеңіздер болады. Суретті күрделендіріп, артқы фонды да балаңыз өзі жасауына болады. Менімен болғаныңыз үшін көп рахмет. Келесі кездескенше.